жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөз де басқа, жолымыз да бөлек. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Осы 2022 жылы маусымның 5 күні ата заңымызға референдумдар қабылдап, өзгерістер енгізіп, біздің президентіміздің жарлығы бойынша жаңа заңдар еніп жатыр. Сол жерде президентіміздің айтқан сөзі бізге ұнады. Яғни менің бастығым халық, менің басшы құрамдарым халық, сіздер. Қызметкерлердің бастықтары өздерінің бастықтары, министрлері. Біз бөлек тембейміз, сол заңмен жүреміз. Бізге заң шеңберінен шықуға тыйым салынып, шықпаймыз, заңмен жүреміз, білесіздер. Және заңмен жүруге шақырам. Мен біреуді ұятқа қалдырып, біреуді масқарасын шығарайын деп жүргенім жоқ. Яғни менің күресіп жатырған заңсыздықпен күресіп, сыбайластыққа қарсы күресіп, белсенділік танытып жүрген жайым бар. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Тура біздің президентіміздің айтқандай. Енді осы жаңа Қазақстанның құрылуына президент, министрлер ғана атсалысу емес, біз де атсалысып, белсенділік таныту керекпіз, ағартушылықпен айналысу керекпіз. Тағы айта кететін, заң бәрімізге ортақ, заңмен жүріңіздер. Полиция қызметкерлері, сіздердің құлақтарыңызға да алтын сырға, заңмен жүріңіздер. Біз түсіре береміз, тоқтамаймыз, түсіре береміз. Қашан заң барлығы орнықтырылмағанша. Тура біздің Шымкент қаласында қазір полицейлеріміз өте тамаша, заңмен толықтай жүреді, толықтай келіседі заңның мәселелерін айтатын болсақ. Например, Алматы облысы, Тараз, Жамбыл облысы сияқты емес полицейлеріміз. Енді мен ұзақ жерлерге онша барып көрмедім. Ары қарай барып, оны да қабылдайтын боламыз, көретін боламыз. Басқа сол заңсыздыққа полицейлер түсіп қамауын қайтарам, сол себептен шығарам. Және басқа жүргізушілер осы іс-әрекетке түсіп қалмауын, заңсыздыққа түсіп қалмауын қайтару мақсатында осында видеолар шығарып жатамыз. Құрметті оқырмандар, біздің каналымызға тіркеліңіздер, таратыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар. Сіздердің комментарий қалдырып, лайк басып, таратуларыңыз көптің көруіне себеп болады. Өздеріңе қалаған жақсылықты басқаларға да қалауды үйреніңіздер. Жақсы, сау сәлеметте болыңыздар. Біз біргеміз. Мемлекет басшысы наурыз айындағы жолдауында ауқымды реформалардың басталғанын туралы айтты. Оның басты міндеті жаңа Қазақстанды құру. Жаңа Қазақстан дегеніміз ол ең бірінші, ең бастысы сол жерде мақсаты ол әділдік. Ауруын жасырған ажалсыз өледі дейді ғой, сондықтан ауруын жасырмауымыз керек. Кемшіліктер бар. Оны жасырмаймыз. Сол кемшіліктерді енді сіздермен ақылдасып, пікірлесіп, соны өзгертуге тырысуымыз керек. Онсыз ешқандай жаңа полиция болмайды. Жаңа полицияның функциясы сол, міне, жаңағы халықпен бірге болып, халықтың қорғаны болу, қалқаны болу. Әрине, полицияның қолында қалқаннан басқа шоқпар да бар. Ауыл шоқпарды осы халықты мазасын алып отқасын, берекесін алып отқасын. Мынау біздің қоғамға қауіп төндіріп отырғандарға жұмсауымыз керек. Сонда міне сенімді, сонда беделді полиция болады деп ойлаймын. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар, әмде құрметті басшы құрамдар, қызметкерлер. Біздің Қазақстан мемлекетінің ішкі істер министрлігінің қызметкерлері әсіресе. Біз бір видео үндеу жолдайық деп жатырмыз. Құрметті ішкі істер министрлігінің басшысы Марат Ахметжанов мырзаға. Әрбір құқық бұзушылық анықталу керек, дәлелденуі керек, және жүргізуші анықталу керек. Және сол жерде бұзған жерде толтырылу керек деген әкімшілік бұзушылық кодексінде соған стандарт талаптарға сай баптар бар. Жамбыл облысында сондай бір орын алды, осындай іс-әрекеттер, заңсыз іс-әрекеттер орын алды, қазір біз видео салатын боламыз. Бесі күні болған уақиғаның водителі анықталмай, жүргізушісі анықталмай, дәлелденбей оның правонарушениелері, кінәсіздік презумпциясы деген бар ғой, дәлелденбей, жетісі күні бізден келіп сұрайды полициялар, кім айдады, кім басқарды деген ондай видеолар бар. Біз өзімізге қарсы айғақ беруден бас тартамыз, толық құқығымыз бар, оған қатысты заңдарымыз бар, қорғап қойған бізді. Біздің мақсатымыз полицияларды әшкерлеп, бұлардың беделін түсіру емес, наоборот, керісінше біз беделін көтеру мақсатымыз. Полицияның беделін көтеріп,
білімділік құқықтық дәрежелерін көтеру мақсатында біз видео жариялаймыз. Себебі осы видеоны шығарамыз, сол видеоның артында басқа полицияларға үлгі ретінде, осы заңсыздықты қайталамау ретінде, және басқа қазақстандықтар осы заңсыздықты қайталамау мақсатында біз осындай видеолар шығарып жатырмыз. Я, өзіңіз құрметті Марат Ахметжанов мырза, сіздің айтқаныңыздай Павлодарда үндеу жарияладыңыз халыққа. Сол үндеуіңізде өзіңіз айтқандай, қылмыстық, сыбайластық, заңсыздық, өз қызметтеріне салғырттықпен қарайтын білімсіздік өзіміздің ішімізде бар. Оны тазалау керек дедіңіз. Я, егер бұл мәселеде жүйе өзгермейтін болса, бәрін біліктілік емтиханнан өткерем дедіңіз. Ондай уәде бергеніңіз бар халықтың алдында. Яғни, переаттестациядан өткерем деп айттыңыз. Қайтадан, е? Біздің айтпағымыз бұл жерде халық көріп тұр. Кімнің заңдылық, кімнің заңсыздық екен. Халық өзі баға береді. Қазір мен сондай видео салам. Қараңыздар, өздеріңіз саралап, зерделеп шығуыңызды сұраймын. Құрметті оқырмандар, осындай жақсы-жақсы бейнематериалдар басшы құрамдардың көруіне себеп болу мақсатында комментарий қалдырыңдар, лайк басыңдар, бөлісе отырыңдар өздерің парақшаларында және тіркеліңдер. Сонда көпшіліктің көруіне себеп болатынымыз айдан анық, оны сіздер жақсы білесіздер. Трассада келе жатырмыз. Квет жоқ, квет жоқ. Қару жоқ. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Тараз қаласы полиция бөлімінің. Момбеков Қайрат. Патрульдік полиция батальонының қызмет жөндегі орынбасары полиция подполковнигі Момбеков болам. Командир взвод. Айдын. Полиция капитаны Абдрахман Жанауы. Өткенде, рұқсат болсаңыз, мен түсіндірейін сізге қазір. Обращение к сарам не сэ, сэ не аккептурмус. Вот кинь сэ, как блогер это видео салган сэ, Ниван Тохтаткан. Я. Сожакта сэ дэр Ниван Тохтаткан гэзде саржолак мусуне Тохтанзар. А вол саржолак мун не сэ магнасы Тохтауга аялдо. Брунтур. Апкинсэ. Брдетур. Брдетур аялдоуга Тохтауга бом. Тохтауга бом. Тохтауга Тохтап турга тим салнат. Тим салнат дэр. Тан балби. Сол себептен газ бизге жүргүзүш кажетет. Хатта мазат Тохтур беретин. Сом негиз бойынша. А ол жүргүзүш жок арамызда. Жок, Арман деп айтты го жаңа. Арман? Сол кісі. Жок, ол жерде ол жүргүзүш жок дәл қазір. Дәл қазір. Біздің машина болған шығар. Осы машина жоқ па? Осы машина жоқ. Жоқ, осы машина шығар. Жоқ, мына кісі тұрмын жаңа. Жоқ, біздің машина деп айтты. Арекенің машинасы, Арекен бұл тарлым деп. Біздің машина деп айтты. Дәлел көрсет. Сол машина болды ма? Білімді немесе білімсіз азаматтар керек-керек емесін сіздер байқайсыздар. Сіздер өздеріңіз анықтайтын боласыздар. Менің айтпағым Момбеков Қайрат подполковник Тараз қаласының МПС. Заң біле ме, білмей ме? Қазір өздеріңіз баға беріп отырыңыздар. Сіз мүмкін деп айттыңыз ғой, сол мүмкінге қатысты хаттама толтырамыз дейді. Біріншіден бұл кісі хаттама толтыра алмайды. Екіншіден мүмкін деген нәрсе не ол? Шын түсінбедім мен вообще. Шоқпын бар ма? Жазыңыз, не жазасыз? Енді сіз өзіңіздің жеке куәлігіңізді берсеңіз. Не үшін берейін? Бірде төрт пунктісін бұзған үшін жолда жүру ережесін бұзған үшін. Жоқ, ол жерде қараңыз, стандарт бойынша. Сіз бірінші маған дәлел көрсетіңіз. Видеоңызда тұр ғой, өзіңіз видео. Қайрат мырза. Қайрат мырза. Сөзіңіз білейін. Тыңдатын. Анық көрініп тұр ма? Анық көрініп тұр. 95% көрінеді, 95%-ке жоғары. 100% көрініп тұр. 100% көрінді. Бол. Көрінумен келісеміз. Қандай көлік құралы? Сіздерде өздеріңіз дәл көрсетіңіз. Бұл кісі өзіне айғақ беруден бастап тұр. Сіздің көлігіңіз ба деп сұрап отырмын. Анықтаңыз. Мен жаңа кісіден сұрап қойдым уже. Арман машинасы деп айтты маған. Ұлықбек ағамыз бетіне айтып жатыр ғой.
Мен Арманның машинасы демедім, біздің машина дедім, депше. Бұл Арманға тысқайрап кеп тұрған полковник, подполковниктің бірі боп тұрған себебі, бесі күні болған уақиға. Бесі күні көп нарушенелерін түсіргеміз Тараздың. Біз әлі видео шығарып үлгер алмай жатырмыз. Руслан деген старший батальон, гор батальонды түсіріп кеткеміз. Оның не деген нарушенелер бар? Бұл жерде істетіп отырған сол Руслан, немесе одан да үлкен басшы құрамдардың сәрекеттері болуы мүмкін. Тікелей Арман Алпысовқа кеп тұрды, сенікі саған хаттама толтырамыз. Ал Ұлықбек аға айтып отыр, жоқ, біздікі деп айттым, Армандікі демедім деп тұр. Мына полиция наглый, мына полиция наглый. Армандікі деп айттың ғой дейді. Дәлел жоқ, дәлел сұрасақ дәлел жоқ дейді. Не деген сонда біздің полиция қызметкерлері осындай іс-әрекет жасай ма? Анықталмаған правонарушенен мәжбүрлеп біреудің мойнына қойып, мәжбүрлеп қаматып, мәжбүрлеп штрафовать етіп жүре ма сонда? Біздің жаңа Қазақстан осы ма? Ескі полицейлер мен жаңа Қазақстан қалай құрмақпыз? Құрметті Ахметжанов мырза, мына кісіні білім деңгейін көтеруіңізді сұраймын. Немесе білім деңгейін білу мақсатында емтихан өткеруіңізді сұраймын. Енді сіздің Арманның машинасы емес, біздің машина дедім. Жоқ, сіз конкрет айтыңыз ғой, әрекет машинасы дедім. Менің машинам. Жақсы, айтты, мақұл. Менің машинам. Сіздің машинасы, сол моментте сіз болдыңыз ғой рөлім. Жоқ. Жоқ, мысал үшін сол Армандық болсын, менікі болсын, разница жоқ. Видео посмотрите. Да, посмотрите. Көріңіз, пожалуйста, Инстаграм. Инстаграм посмотрите. Посмотрите. Тараз полицейлерін енді мақтап жатырсақ келді, Инстаграмнан правонарушение тауып алыпты. Көрейік оны да. Навижу. Можешь тебе показать? Ассаламу алейкум. А, нет, ну да, ну-ка это про тапочки. Мен подписчик ермек етсі, а? Да, подписчик емес, маған жіберді. Инстаграм деген не ол? Қай жерде? Мен білмеймін. А, жоқ, ютуб открой, лучше ютуб открой. Сіздерге осы. Лучше ютуб открой. Давайте, уважаемые полицейские, покажите свою работу. Нема сіздерде жилет кимей ма? А бұл командир ба? Бұл кісі. А, командирде кимейді, а? Менің бастық. Менің басары. Бұл кісі командир. Бұл командирі. Мына кісі инспектор. Жеке. Негізгі мына жолда жүр. Сізде анау түстік белгі болмайды, а? Болады негізі ғой. Негізі бір тақтайсаңыз, пожалуйста, тағы. Бірақ мен қазір қызмет атқару барысында емеспін ғой. Неге? Мен не істеймін? Жоқ, мен бұл шаға жіберді. Осындай жағдай деп. Не үшін жіберді қызмет болмасаңыз? Жаңа осы 601-ші баппен тартыңыз деді ғой. Иә. Ішкі істер министрлігі тек жазбасы. Міне, құрметті оқырмандар, әкімшілік бұзушылық кодексінің 601-ші бабы бар. Таңбаласыздықтардың талаптарын орындамау деген. Яғни 3 МРБ штрафы 7 күн ішінде төлесең 4,5 теңге. Бірақ әңгіме ол штрафты төлеуде, төлемеуде емес, мақсат. Мақсат бұл жерде дәлелде. Кім жүргізді, соны дәлелдеу керек бұлар. Өздерінің құрылғыларымен, стандарт қағидат нормаларға сәйкес құрылғыларымен дәлелдеу керек. Бұл жерде дәлелденіп тұрған жоқ та, келді бастықтарым айтты дейді, 601-ші бап бойынша жазаға тартыңдар деп айтты дейді. Қызмет болмаса не үшін? Тартыңыз деді ма? Жазалаңдар деді ма? Біздің өзі ішкі істер министрлігі тек жазалау үшін сияқты ба? Жоқ, жоқ, жазалау емес. Сіз жаңа өздеріңіз айтасыздар, бәрі заң алдында бірдей. Он не басы? Он қажет жоқ. Сіз не провоцируйте, пожалуйста. Какой провокация? Чисто провоцируйте. Осман, командир. Аха, осы видео, осы видео. Бірінші полиция. Жоқ, қызмет уақытсам мен тәулік бойы, жауап беремін. Мен қызмет жөніндегі орынбасарым ғой, менде уақыт жоқ. Мен сағат 8-ден 8-ге дейін жоқ. Тәулік бойы жұмыс істейміз біз. Осы қалада. Мынаған шара қолдандыңыздар ма? Иә, қолдан қойғанда. Мына жерде айтып жатыр мен. Мынаған шара қолдандыңыздар ма деймін. Иә, дейді, шара қолдандық дейді, бірақ ешкім таныстырмады. Заявитель біз боламыз ғой. Бізді таныстыру керек, жоқ, таныстырмады. Көрсетпеді хаттаманы. Значит, біз өтірікке шығарамыз олардың іс-әрекетін, айтып жатқан сөздерін бәрін өтірікке шығарамыз. Сенбейміз себебі. Енді қараңыздар, бір полиция қызметкері бас бара тұрып, сары жолаққа тоқтады. Біз оны тоқтатқан жоқпыз, біз просто видео тақтық, видео түсірдік та, қауіпсіздік белдігін тағып алың деп ескерттік айнан терезені ашып. А ол өзі тоқтап отыр. Біздің правонарушениені бұзып отырғанын бәрін айтып түсіндіру мақсатында
бізде тоқтадық ол жерге. Бірақ біздің водителіміз анықталмаған пөске, анықтап берсін бәрін. Тиісті адам хаттама толтырсын. Сол машинаның ішінде 5 адам болдық. Қалай 5 адамға келіп хаттама толтырам дей ма? Түсінбедім. Сперва разберитесь, в обстоятельствах дела. Кедел вакыл. Не бойынша? Жоқ, қызметті қойып отырмын. Кедел вакыл деген ғой, сіз жоқ болып отырсыз. Жібашқа. Аш, қайда? Жаман шөбе. Телефон мен. Мен мен ешқандай жоқ, отау бір-бірімен ерексе. Мына жерде. Ай, рахмет. Жоқ, таза сары жолақ. Жоқ, оның тоқтағаны белгілі ғой, сары жолақ. Мен кім көрсетсеңші? Мен сізді тоқтатсам сары жолақ қазір. Мынау қазір қарасаңыз, ұзын сары жолақ қой, сары жолақ. Ұзын сары жолақ. Бұл жақта 555-ші километр, 555-ші километр. Мен кім көрсетсеңші, правонарушен, факт правонарушен. Осы сізді тоқтағаныңыз. Сізді тоқтағаныңыз. Инспектор, мен тоқтамадым. Мен көк белгі. Есть марка. Номер машины есть? Маркасын көрсеттіңіз біріншіден. Екіншіден, именно менің біздің машинаны тоқтатқанын көрсетсеңші, инспектор. Әлі водитель анықталмады. Біз әрине заңға қатысты кінәсіздік презумпциясы бар. Айғақ беруден бас тартамыз. Менде жоқ. Не жоқ? Жоқ. Неге? Да вы что? Я вам называю свою фамилию Алпыс Афарман. Можно на русском языке? Мына жерде айтып жатыр мына подполковник. Енді подполковник болу үшін минимум 15-20 жыл жұмыс атқару керек қой. Ол қызметті әшейін атқармайды ғой. Білім болу керек, ол адамға білім беріледі. Білім деңгейі болғаннан кейін подполковник болады ол адам. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 612-ші бабын айтып жатыр. Сіз міндетті түрде өзіңізбен бірге жеке куәліктеріңізді алып жүру керексіз Қазақстанның заңында дейді. Аға, солай ма, дейді әрекең. Менде жоқ ондай құжат, дейді, дәл қазір, дейді. Онда сізді анықтау мақсатында, дейді, ровыды қалып кетеміз, дейді. 612-ші бап, ол жүргізушілерге қатысты. Бұл жерде қаз әрекең жүргізуші емес қой. Біз паркте серуендеп жүрміз. ДВД-ның алдына кіріп шықтық, арыз жазып. Бір басқа полицейлердің үстінен арыз жазып шықтық. Трассада болған оқиға қатысты. Амналар артынша келді. Енді ары жазып шулатып атқаннан кейін келді ғой деймін. Біздің үстімізден хаттама толтырам деп. Ары қарай тамашалаңыздар. Атак 612-ші бап, ол тек қана жүргізушілерге ғана қатысты бап. Паркта отырған адамдарға емес, Қазақстанда айналып серуендеп жүрген адамдарға емес. На русском? Кстати, согласно статье 612 Кодекса административного правонарушения, вы обязаны с собой иметь документ, удостоверяющий вашу личность. Мы как... Откройте, покажите статью. Мы как граждане Республики Кодекс Казахстан Кодекс полное Кодекс. Право имеем при себе иметь удостоверение личности, а также служебное удостоверение. Согласно статье 612... Я не про вас говорю, я про себя говорю. Да-да-да. Вы должны что, иметь... гражданин обязан иметь при себе, да? Да-да-да. Нет, вы обязаны иметь. Там что-то написано. Обязан иметь, да? Да-да-да. Вы... Ну-ка, зачитайте, откройте статью. Хуап. Да? Пусть принесут. Я лично считаю, что со стороны полиции, именно города Тарас или Джамбулской области, да, с вашей стороны лично, со стороны ваших сотрудников, вы сейчас хотите использовать свои служебные полномочия, оказать на нас давление, чтобы мы не делали публикацию видео. Надежда, куда тут добраться? Сами же нарушили. Мы так просто проехали. Вы сейчас говорите, что он остановился, и мы остановились.
мы могли же проверить. Я вам такое вообще ничего не говорю. Выложив его в YouTube, правильно? Мы его, его сами же привлекли бы. А вы что делаете? Вы, значит, останавливались на этой же желтой полосе, а потом хотите сказать, что мы не нарушали. Я нигде не останавливался. 555 километр, 5 июня, примерное время 11:50. Міне көздеріңіз көріп тұрғандай, құрметті оқырмандар, мына подполковник мырзамыз Қайрат Мамбеков мырзамыз айтады. Бесі күні нарушение жасалды дейді. 5 маусым 2022 жылы 11:30 шамасында деп жатыр. Премьерін сөйтіп айтып жатыр, шамамен. Иә. Енді сол күні толтыра алмады, анықталғаннан кейін дереу толтырылу керек дейді. Қазір енді бұлардың анықтап тұрған сыйқы ғой. Ары қарай қараймыз. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 806 бабына қатысты талаптарды орындағысы келіп жатыр. Бірақ анықтай алмай жатыр да, олар анықтап болып келу керек қой. Біздің уақытымызды 20 минут, 40 минут уақытымызды алуға. Я лично нигде не останавливался. Біз айтатымыз, ол күнгі водитель жоқ арамызда. Не, мы сейчас... Чего? Ол Алматыға кетіп бара тұрғанбыз. Енді кімге толтырасыз? Енді кімге толтырасыз? Мына жерде қазір. Қазір арманға толтырамыз. Қайрат аға, Қайрат аға, Қайрат аға. Ол күні айдаған азамат жоқ. Арамызда қазір жоқ ол. Потому что ол водитель болып отырды да, соның ішінде ол түсінбеді ол. Сіз ба? Иә, иә. Азамат айтады. Иә. Азамат қайда қазір? Алматыда қал. Сіздер кеп бізге толтырам дейсіздер ме? Енді не роботқа барайық? Нет, қазір мына машина сіздікі ғой. Что? Вот это, которое на тот момент было 5 мая, июня. Смотри, машинаны қамайсыз ба? Машинаны қамасаң, бізде қағидат бар ғой, жансыз нәрсе жазаға тартылмайды деген. Білмейді, қайдан білейік? Арман Ермұханов. Не істейсіз, машинаны кімде екенін қалай, не құқығыңыз бар, машина кімнің атында? Мүмкін әйелінің атында шығар, анасының атында шығар. Я вам еще раз говорю, у вас есть? У вас просто есть? В соответствии мы можем проверить страховкой. У него эмоции играют. Что Азамат сейчас? Что да, у него страховка дает. Молодой кажет, что хозяин барма касында? Хозяин утрго, хозяин утрго машина не шинде. Давайте. Вот у страховки кажет, что фамилию моя Алтыса. Жол, вол, жок Азамат. Личность там все есть. Азамат, фамилия проблем. Проблем нет, 21 век. Согласно, согласно правилам беседы с гражданами, мы должны вести себя вежливо, справедливо, четко, тамаша, адекватно. Тамаша. Ваша речь немного, как сказать, не задевает, ну неприятно. О том, что хотя вы говорите, указано, что вы должны быть что? Взаимно вежливы. Да, да. Вы говорите человеку, что неадекватно. Ну, он меня перебивает. Он на эмоциях. Человек не эмоциях. Чё, Арике, битвайтайш? Азамат чё кухасында? Сызы айдаган болатсаныш? Давай толтырсын сізге. Или маған ақ толтырсын. Чё? Мен ақ айдаган болайын. Открывай тұрмай. Қызым, қызым, дайш. Вы были за рулем? Чё, какая разница, мен білмейм. Ол жерде айтып отырмын ғой, бір досымыз болды. Бір досымыз болды. Бес адам болып кеттік. Жоқ, сіздер кеп тұрсыздар да қазір. Кім айдаған дәлелдеріңіз жоқ. Прямой. Жоқ. Якобы хотите на Арманова. Прямой ұсыныс. Протокол составить. Как это? Кодекс административного правонарушения. Принесите, ознакомьтесь, правильно? Да, да. Вот что мы собираемся делать. Нет, ну откройте, вы мою личность. Вы не знали, что вы... Нет, смотрите, я вам так скажу, да? Я законопослушный гражданин, вот у меня есть удостоверение личности гражданина Республики Казахстан. Согласна. Подождите, я не с вами сейчас разговариваю. Я на камеру себе говорю, людям. Вы можете говорить на камеру, да? Вот, моя фамилия Алтысов Арман Ермуханович. Можете для убеждения посмотреть? Если не верите вот этому удостоверению, да? Можете на планшете открыть базу. Ассаламу алейкум, құрметті оқырмандар. Біз Тараз қаласындамыз. Ішкі істер басқармасының қарсы алдында тұрмыз. Мына жер парк па, аллея ма орталығы. Бір полицейлер келеді, бізді нарушение жасадым дейді, водитель тауып бер дейді. Біз водитель тауып бере аламыз ба? Білмеймін қай водитель екенін деп жатырмыз. Айғақ беруден бас тартамыз. Енді келіп бізді ровдға алып кетеміз дейді. Олар қашан заңға мен заңға қатты қызмет атқарып үйренеді екен. Мен осыны түсіндіріп отырмын. Вы сейчас утверждаете. Что дальше? Что дальше? Что вы хотите сказать? Я не слышу. Мысль, вы не мешаете. Жоқ, біреумен сөйлесіп отырмыз ғой. Мысль до конца скажите. Жаңағы подполковникке сіз неадекватсыз араласып кете бересіз сөзге десек ренжіп жатыр да. Сөйтіп мына Данияр деген капитан, машалла, дұрыс кісі екен осы. Осыны подполковник болу керек. Бұның білімі шамалы анаған қарағанда жоғарырақ сияқты. Біздің көзқарасымыз бойынша енді халық баға береді. Себебі бұл адекватно үндемей тұрады, тыңдайды да қанса. Ана кісі тыңдамайды да қанса, кесіп тастап өзінің несін айта береді. Әлде сөйтіп үйреніп қалған ба халықпен осылай сөйлесіп ше. Сонда Тоқаевтың халыққа, халықтың үндеуіне құлақ асатын уақыт келді деген сөзі жүрмейді ғой деймін подполковникке.
Моя мысль в том, что вы сперва сказали, что нельзя при себе. Не обязан носить. Да, нету. Так как у вас есть доказательства личного своего сотового телефона. А сейчас вы включили опять видеосъемку, вы утверждаете о том, что имеется у вас уже удостоверение личности Республики Казахстан, и вы достаете из своего кармана. И что? Это как понять? Или а у вас как хотите, так и понимаете. Ну, хорошо. Да? Ну, если вы так... Просто вы сами что? Требуете я что-то от теперь... нас наше выполнение. Что это, что-то я нарушил? Я не с вами разговаривал. Хорошо? Господин подполковник или... Как вы позвали? Подполковник, верно. Не ошибаюсь. Я вот лучше более адекватным сотрудником просто... буду разговаривать. Я с ним делаю. Да. Он же хотел противоречить себе в том, что не должно иметь требует от нас исполнения бізді провоцировать етіп атыр дейді екен ба? Не деген ол? Господин капитан, слушаюсь. Господин капитан, Абдрахманов Айдан Жанарович. Айдан мырза, енді не істейміз, аға, Қайрат аға? Біз не істейміз? Сейчас мы покажем, как... Чего? Водитель, или как, владелец автомашины Арман, как неправ. Какой автомобиль? Вы мне марку скажите, цвет. Номер. Сіз келдіңіз да бір машина. Ютубтағы машина сіздікі ма деді да? Бұл қай машина деп атыр да бұл қас? Ну, видите, я так поговорил уже с вашим же пассажиром. Он сказал, да, это машина вы, Арман. Вы сказали, лично вы сказали, что я совершил правонарушение. Да, да. ПДД, да? Да, да. Какой автомобиль? Я стараюсь уточнить. Я начал уточнять. Жақсы, жақсы. Я дұрыс, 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 Хайреке. Сонымен бәрін дәлелдеп боп келмейсіз ба? Біздің уақытымыз да батырыз. Қай жер жазылған? Я же не экстрасенс упомянул, я вот... Жаңа, нені алдыңдар ма? Владелец транспортного средства не подошел. Жаңа, нені? Я копиан ал. Кеттік пе? У вас имеется машина, имеется ли документы? В тот день вы управляли, я же у него должен спрашивать. Біздер қазір задержанымыз ба? Я не обязан вам ничего. Усталғанымыз ба? Кете берсек бола ма? Біз на парк тайна лам серуен дейміз. Статьи конституционного прав. Человек имеет полное право высказать свое мнение. А также он не имеет права не высказываться. Правильно? Я, уз. Айрақ берудем бастартады. Вот есть административный кодекс. Презумпция невиновности. Это я с вами согласен. Есть такое, да? Есть такое. Наратыңыздар, кіргізіңіздер, халықты достарыңызбен таратып отырыңыздар. Он пытается, да, что-то от меня узнать, того, чего я не знаю. Нет. Я у него спрашиваю. Да. Вы имеете право не отвечать даже на нашу вопрос. Нет, я у вас спрашиваю, какой автомобиль? Номер скажите хотя бы. Может быть, у меня 100 автомобилей. Вы меня не знаете. Я сейчас у вас спрошу, для того, чтобы вы переночами. Для того, чтобы уточнить вашу личность. Я вам еще раз говорю, уже в третий, четвертый раз. Моя фамилия Алтысов Арман Ермуханович. Понимаете, вы должны иметь с собой документ. Почему документы? Идите сюда, господин капитан. Можно вас на минуточку, да? Да, говорите. Смотрите, моя фамилия Алтысов Арман Ермуханович. Я гражданин Республики Казахстан. Откройте, пожалуйста, вашу базу МВД. А, кодекс Кельдан. Имеется у меня автомобиль зарегистрированный, либо я управляю... Там, по доверенности, по страховке. Для начала с этого начните. Не, вот это не, okay? Не надо же выяснить, да? Мы сейчас выясняем. А то вы пришли, что-то от меня хотите, я не знаю, что вы хотите от меня. Біз айналып жүртпесек бола ма? Көре беріңіздер. Я, біз или мы задержим. Не, вы имеете право, да? Сейчас. Анадан бетейіп айналып келек. Это ДВД парк, очень замечательный парк. Көт күшті, күшті, әдем. Қазір мақтап отырған едік. Управление транспортным средством водителем не имеющим. Нет, вот смотрите, поэтому, я понял, право... Кайбап, кайбап, Кайрат аға? Сказал, что владельцем данного транспортного средства являетесь вы. Кайрат аға, кайбап? А почему вот тогда, получается, я подошел именно к вам? Как вы думаете? Потому что я общался с вашим пассажиром. Я тоже могу сказать, что этим автомобилем, про который вы сейчас мне говорите, там где-то в Инстаграме, да, там стоит, да? Я тоже могу сказать, что вы управляли? Не, я не в тот день на работе был. Ну, я тоже на работе был. Смотрите дальше. Вот, не имеющим при себе водительского удостоверения или временного удостоверения, выданного взамен водительского удостоверения. Какой автомобиль я управлял, по вашему мнению? Дальше читайте минуточку.
Почему мы к вам спросили? Вы сказали, мы, я не обязан иметь при себе, правильно? Мы же хотели составить в отношении вас протокол, думали, у вас как гражданский Алихан? Сыграть что-то еще. Нет. Но... А вы имеете в виду, что именно сказали... в тот момент управления, да? Что должен иметь удостоверение? Я думал, именно здесь я должен иметь удостоверение. Бер полицеймен барып келсеңші. Бер полицеймен барып келсеңші. Республики Казахстан. Да? Могу же свободно передвигаться. Хаупты ой түнде жүрің берген. Обязываю, что я... Спокойно ходить. Да? Город, здесь все это, да? Город Тарас. Защищенный город. Молодец. Сіздердің себеп, сіздердің себепті. Это наш город. Наш город. И наш город. Наш город. Чистый город. А так әдемі, таза, машала. Ырза болдым. Наша работа заключается в правопорядке, общественном порядке, чтобы народ наш хорошо... Казахша сөйлесек жақсы болар. Ай, машала. Я должен вам сказать, бүгін істедім. Что я каким-то транспортом... Жақсы ұйықтай сен бүгін. Что я нарушил? Вы не хотите, что гражданский долг, что-то выполняет, да? Мен тез-тез істеп тұрам, екі ай сайын. Екі ай сайын. Үшті. Я вам еще раз говорю, я... Мало ли, что кто-то что сказал. Понятно? Басшы құрамдар мен қайта-қайта сөйлесіп жатыр. Қазір. Ерғазы біледі екен. А, мына несі басылып қалған ғой, микрофон басылып қалған сияқты. Вот, вы правильно я говорю, да? Да, говорю. Вот смотрите. Бұл өте адекватны полиция. Айдын мырза. Подразумевает управление транспортным средством, да? То есть я каким-то транспортным средством. Ну, если вы что-то определяете... Құрметті подполковник ары қарай телефон звондап кетті. Біз дәлелдей алмай жатырмыз деп басшы құрамдармен. Не істейміз деп. Сөйт басшы құрамдар енді сәл білімдірек қой деймін подполковникке қарағанда. Видеоны қайтадан қараңыздар. Кері айналып отырған кезде номерлері бәрі көрініп қалды ғой. Не соны дәлелдей алмай жатсыңдар деп. Ұрысқан болуы мүмкін. Алтын тапқандай қуанып келді ғой. Видеоны қайтадан қара, ана артқа айналған кезде деп қазір қараңыздар эмоциясын. Если вы что-то определяете, вы должны предъявить. Вы должны предъявить. Еще раз, вот этот Витов открой. Там же, когда он разворачивается, видно же машину. Давайте, номер давайте, вместе. Давайте. Тоқтап тұрған көрініп тұр ғой ол жерде, Қайрат а? Вот здесь сейчас развернется эта камера. Камера развернется. И вот здесь там машина белого цвета, джип. Жоқ, тоқтап тұрған көрініп тұр ғой сол өзіміздің. Может быть, не вы говорите? Правильно вы говорите? Нет, нет, нет. Там же еще когда еще на поле тоже видно. Біздің YouTube-тан көріп жатыр қазір. Немізді. Давайте, прямой эфир қостым. Ну, 10. Точно серия, да? Ну, да, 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 да. Эконокс. Шевролет. Шевролет. Американская машина. Очень хорошая. Здесь есть Аскар. Балкубай. Садиков еще. Садиков полугубитого. Вот, вот. Значит, получается, это автомашина ваша. Это ваша автомашина. Но на тот момент, как вы сказали, утверждаете, провел, получается. А? Получается, управляли вы? Нет. Бір азамат айдады дедік қой? Жоқ. Потому что получается, гражданин. Вы сперва установите. Жоқ, бірінші анықтабасаңызшы жүргізушіні. Біз айтуға міндетті емеспіз қой. Біз өзімізден айғақ беруден бас тартамыз. А, все, хорошо. Давайте устанавливайте. Или бізге адвокат әкеп беріңіз. Жоқ, бірінші. Біздің құқықтарымыз қорғалады. Данного гражданина. Вот сізге түсіндіріп берер заңды, егер бізді тыңдамасаңыз. Является возможностью, только автомашина установлена, правильно? Да? Да, да, да. По факту составляете, отправляете на рассмотрение. Сол қостанай. Құрметті оқырмандар, мына жерде подполковниктің іс-әрекетін көріп тұрсыздар. Өзінің дегеніне сәйкес
біздің ешқандай құқық бұзуымызды анықталмастан уже 7-сі 8-і болып кеткен ғой бұл числа. 7-сі күн түнде тұрмыз, 8-іне өтіп кеткен ғой. 8-ші маусымға өтіп кеткен числаның кезі. Біздің уақытымызды бекер алып және кешірім сұрап, кешіресіздер, водитель установлен етпеді, біз хаттама толтыра алмайды екенбіз деп кешірім сұрап шығарып салған жайы бар. Адамгершілік қасиетте, мәдениеттілік қасиетте өте тамаша кісі екен. Алла разы болсын. Енді біздің әрбір қазағымыз осындай мәдениетті, адамгершілік қой. Адамгершілігі жоқ, қазақ жоқ біздің арамызда. Бірақ өзінің қызметіне салғырттықпен қарайтын, жаңа Ахметжанов мырзаның айтқандай, заңсыздық, салғырттық біз өзіміздің ішімізде бар деді ғой. Сол сияқты болып тұр да бұл жерде. Жалпы айтпағым келгені, кешірім сұрап, оң қолын шекесіне апарып, кесіп беріп, кешірім сұрап шығарып салып жатырған жайы. Сонда әрбір азаматтың құқық бұзушылықтары анықталмаса осылай 40 минутқа дейін уақытын ала бере ме? Бұлардың білімсіздігі үшін жай қарапайым халық жапа шегу керек пе? Анықтап алып болып келсе жақсы болар еді. Енді ары қарай бұл кісілер бізге назло бесі күні болған правонарушениеге хаттама толтырған. Ең қызығы қазір оны салатын боламыз. Мына жерде бір жерге назар аударыңыздар. Бір жерге жақсылап назар аударыңыздар. Әкімшілік бұзушылық жасалған күні мен уақыты мерзім екен жайы дейді. 09.06.2022 дейді. Сағат жазылмаған, әрине, енді ол әлсіздік. Иә, ол кешірімді жағдай ғой, сағат жазылмаған. Бірақ біздер Ниваны қуған күніміз, сары жолаққа біздің бағанағы бір басқарған жүргізушіні тоқтаған күні. Бесі күні ғой, өз айтты ғой, 5-ші маусым, 2022 жыл, 11:50-11:50 арасы шамасы деді. А мынау толтырып қойғаны не? Қалай келсеміз оны? Осы тоқтаған сары жолаққа міне Chevrolet 931 шақырымда орналасқан сары түсті жазылған бар жерге маркасы Chevrolet көлік құралы тоқтады. Енді оған көлік құралының жүргізушісін жазалап жатыр. Ой Алла. Бұл қандай білім? Қайдан алды бұлар бұндай білімді? Жүргізуші анықталмайды да, хаттама толтыра береді. Ету хаттама толтырылды. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 744-ші бабы түсіндірілді деп қойыпты мына жерде. Қарапсаңыздар қазір сондай заңсыздықтар орын алып жатыр. Міне, әкімшілік бұзушылық кодексінің 744-ші бабы құқықтары мен міндеттері түсіндірілді дейді. Біз 9 күн уже Шымкентте жүрміз ғой, Тембол Ұлықбек аға АНК-ға қосылған. Ассамблея народа Казахстан тіл несінің бір өзінің ауылының төрағасы ғой ол. Соған шақырған Шөкеевтің. Оның шақырту қағаздары бар қазір, оны салатын боламыз. Не деген масқара деймін да. Қатысушылар мен қонақтар, құрметті Мырзахметов. Өздеріңізге белгілі 29 сәуір күні Нұр Сұлтан қаласында Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың төрағалығымен ел бірлігі жаңарған Қазақстанның тірегі тақырыбымен Қазақстан халқы ассамблеясының 31-ші сессиясы өткен болатын. Сессияда Қазақстан халқы ассамблеясының еліміздің саяси жүйесін келдіңіздер ме? Не болды? Не істеді екен? Я вас не прощаю, господин заместитель командира батальона, да, полковник мырза, ұят қой. Серғазы мырза, сіздің қазір іс-әрекетіңіз осы болып тұр ғой, осы кісілерді жіберіп бізге хаттама толтыру. Алдымен білім мәселелерін көтеріп алыңыздар, функциялық міндеттемелеріңізді көтеріп алыңыздар. Бұл жерде тек айдануға мырзамыз. Я вас анкетный фамилия, имя, отчество даже не спрашиваю.
Не істейм зен? Не істейм зен? Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Қараңыз. Насколько я знаю, вам извещение уже было отправлено. Я думаю, что в ходе вот этого разбирательства, которое... Инспектор, инспектор. Вам отправляли, инспектор, я. Маған келесі ғой, мақұл, мен әлі үйге бармам. Қайрат, там и разберетесь. Қайрат мырза, Қайрат мырза, сөз бересіз бе бізге? Бізге сөз бересіз бе? Сөз бересіз бе? Менің 20 минуттық уақытымды алдыңыз. Кім құқымды восстановить етіп береді? Азаматтық құқымды. Давайте. Есть какие-то жалобы у вас имеются жалобы? Пишите жалобы. Может быть, вы еще скажете, что мы не должны публикации делать это? Нет, я не буду говорить. Просто мое мнение, что вы... Жеке кәсіпкер барда миллион-миллион дағандай салық төлейді Қазақстан мемлекетіне. Сол салықтан, например, қызметкерлерге айлық төленеді. Дұрыс па? Сізді білімсіз қызметкерлерге... Білімсіз айтпап қойыңыз, олай. Олай личностьте, олай личностьте. Білімдік мәселелеріңіз көтеріңіз. Давайте оценку даст народ. Народ даст. Народ даст. Мына кісіні қалай деп ойлайсыздар? Білімді ма, білімсіз ба? Я в чем-то не прав, скажите, пожалуйста, господин капитан. Вот вы более адекватны. Скажите, как сказать, я более адекватный. Ну, вы спокойно. Вы по букве закона разговариваете. Жеке басы, Рызан. Анаған наразым. Вы не на эмоции. Сізге наразым. Вы завтра, получается, свое личность, неприязнь будете делать, а? Жо, мен сізге наразым. Сізге наразым себе. Білімсіз. Я. Потому что білімділіңіз көрсетіп отырған жоқсыз. Біріншіден жұмыста емессіз. Ну, все равно же руководитель. Замрывать батальон. Вы все равно руководящий состав, да? Да, да. Вот насчет касается видео жетонов, я вам говорю. Обеспечьте всех сотрудников полиции. Вот начиная вот прямо сейчас. И все вот эти дежурные службы. Для чего? Для того, чтобы не было возможности факты коррупции, понимаете? Мы с этим боремся. Вы уже мне об этом говорили. Да, я вам напоминаю. Чем-то могу помочь? Да нет, мне кажется. Вы дежурный прокурор Шахты. Дежурный прокурор шақырайық, давайте. Қысым көрсетті. Қысым көрсетті. Біз мына жерде отырып едік, келді да, штраф, штраф дейді, отырғанын штраф дейді. Білмеймін, таразда жүре алмай қалдық қой, құрметті ағайындар. Бұл не болды, не сұмдық? Жа, 7-8 болып жүрмеді ғой. Қайда кетті? Жоқ, біз заң бұзған шығармыз, бұзсақ. Дәлелдесін де дәлелдемейді ғой. Дәлелдей алмайды да. Та-та-та-та-та деді, кетті, кешірім сұрап. Дәлелдесін бе? Прокурорға звондаңыздар. Қалалық прокурорға. Мына полицейлерден алайық, шақыртайық, дежурный прокурор. Кет. Ішке кірейік. Не деген сұмдық мынау? Дамыған 10 мемлекеттің қатарындамыз. Қазақстан Республикасы, жаңа Қазақстан құрып жатырмыз. Оған тек қана Тоқаев атсалыспау керек. Біз сияқты белсенділер, қазақстан азаматтары. Олардың тірліктері мынандай да келіп тұр да. Сен маған айтшы, сен қандай правонарушение жасадың? Мен саған хаттама толтырғым келіп тұр деп тұр. Иә. Не нарушениені білмейді, не машинаны білмейді, не айдаған адамды білмейді. Короче, бір толтырғысы келген ғой, рахаттам. И сөйтіп жүрген ғой, Қазақстанда белсенділерге толтырдық деп. Біздің Марат Ахметжанов мырза, ішкі істер министрлігінің бастығы, кеше айтты. Тазалықты өзімізден бастау керек, ағартушылықты деді. Біздің ішімізде қылмыскер бар деді. Заң бұзатындар бар деді. Алдайтындар бар деді. Иә? Салғырттықпен қызметін атқаратындар бар деді. Тура сол сияқты тазалықты өздерінен бастау керек. Білімділік дәрежелерін көтеру керек. Мынау не деген сұмдық? Әрбір Қазақстан азаматын сөйтіп келіп, сен қандай нарушение жасадың? Сен қандай машинамен жүрдің? Сен точно айдадың ба? Мен саған хаттама толтырып берейін. Бұлардың сонда мақсаттары хаттама ма? Ішкі істер министрлігінің мақсаттары хаттама ма? Жоқ, хаттама емес. Құқық бұзудың алдын алу. Арыз жазуға келіп тұрмыз ғой. Негізі арыз жазуға келдік. Арыз жаздық та шықтық та. Сөйтіп күтіп тұр ғой 15 полиция. Соны жаздырмаудың мақсаты болып тұрды ғой. Наез қысым көрсетіп отыр ғой бізге. Ай машалла. Мен негізі Тараздың полицейлеріне ырза болып отырып едім. Осындай екен ғой. Мен көрермендерім адаспапты онда. Ашып атсет депті. Бәрі айтып тұр. Енді тез-тезден келіп тұратын боламыз Тараз қаласына. Кеттік. Прокуратураны тауып алайық, дежурный прокурор. Бағана бір жерде көрдік қой, прокурор деген. Құрметті оқырмандар, мына видеоны тамашалаңыздар енді ары қарай. Бізге толтырылған хаттама, заңсыз толтырылған, білімсіз толтырылған хаттаманы не істейді екен басшы құрамдары? Яғни Руслан мырза, Серғазы мырза, құрметті генерал Баймурзин мырза, құрметті ішкі істер министрлігінің басшысы Марат Ахметжанов Маратұлы мырзаның назарына болады. Бізге толтырылған екі заңсыз хаттаманы, дәлелсіз толтырған екі хаттама бар сол күнге. Өндірістен тоқтатуларыңызды сұранамыз. Қосымша арызда жазып қойдық, қосымша устное заявлениеде осылай беріп жатырмыз. Ары қарай заңсыздықтарын көрсететін боламыз. Көрермендерден лайк,
комментарий бөлісіңіздер, каналымызға тіркеліңіздер. Сіздердің білімдік дәрежелеріңізді көтеру мақсатында заңсыздық іс-әрекеттерді көрсетіп жатырғанымыз бар. Иә, осы заңсыздыққа басқа полицейлерге үлгі ретінде, басқа полицейлер үлгі ретінде болса, және сол заңсыздыққа түсіп қалмау мақсатында шығарып жатырмыз видеоларды. Бұлдың бәрілігі заң аясында болып жатырған біздің жұмыстарымыз. Фар жоқ. Ассаламу алейкум. Қоғам белсендісі Балқыбай Басқат Ерімбетович. Аско деп танитын көпшілік. Аско деп танитын көпшілік. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Бұл не ма? Сізге бекітілген ба бұл көлік құралы? Иә, маған бекітілген. Сіз кімсіз, Нұрман? Мен сатушымын, мен осында осы бекітілген көлік. А, ішкі істер министрлігінде қызмет атқарасыз, иә? Бола ма көлік? Қандай должностьта? Ау, должностьта ма? Жедел уәкіл. Не бойынша? Жоқ, қызметтік куәлігіңіз көрсек бола ма? Сіз нарушениеңіз болса көріп отырмыз да? Бабой трешна. Иә, көрдім да. Фар жақпайды. Телефонмен. Белгімен. Телефонмен. Не сенмен телефонмен іштейік сен. Жақсы, қызметтік куәлігіңіз. Жоқ, бұл не бойынша сіздер? Не бойынша? Нарушение правил дорожного жоқ, қызметтік куәлік. Жеке емес. Әшен Олжас, машалла, 2023 не қолыңыз қалтырап тұр? Жоқ, қалтырап тұр. Олжас, сен қолыңыз қандай? Ішкілікті болған емес па? А, жоқ. Басқа састай емес пе арнаған? Ремен көрдім. Бізде жол жүріс қағидасы бойынша Олжас мырза білесіз ғой, иә? Көлік құралын фарсыз, жақын жарық фараларын сіз басқаруға тыйым салынады. Фар жанып тұр менде. Жоқ, жанып тұр. Жоқ, бізде видео бар. Жоқ, менде фара жанып келеді, мынау жанып келеді, осы постоянно жанып. Осы кілт қосылған кезде жанып. Жоқ. Камера бәрі жерде. Жақсы. Бұл фотпарник қой, фара емес қой. Бізде жақын жарық фаралар деп келеді заңда, 19-да 6-да. Фотпарник деп келмейді. Түсіндіңіз ба? Жақын жарық фаралары деп келеді. Жоқ. Менде жанып тұр бұл, жанып тұрса. Мынау фотпарник деймін, фараны айтып отырмын деп сізге. Кілт қосылған кезде автоматты. Қане, қосыңыз. Демек ақау бар. Ішінде не істеп отырсыз? Ремені көріп. Олжас, Олжас, ешкім ақтармады, видеоға түсіріп жатыр. Толық құқымыз бар видеоға түсіруге. Сонда құрметті оқырмандар, не дейсіздер, сіздердің ойларыңыз қалай? Көлік құралын барып түсіріп жатса, ақтарма дей ма? Оперуполномоченный жедел өкілдіктер осылай бола ма? Сіздер не дейсіздер, комментарий қалдырыңыздар. Қосыңыз, автоматты. Қане, қосыңыз. Демек ақау бар. Ішінде не істеп отырсыз? Ремені көріп. Олжас, Олжас, ешкім ақтармады, видеоға түсіріп жатыр. Толық құқымыз бар видеоға түсіруге. Потому что менің қаражатым алынған. Сіз оны басқарып жүрсіз. Қалай басқарып жатырсыз? Например, үйіңізді жақсылап қарайсыз ғой. Біздің көлігімізге қалай қарап жатыр деген толық құқым бар ғой. Мен басқа. Жоқ, дұрыс қой, сіз ол түрме ішін дегеніңізге. Жоқ, мен просто түсінбей отырмын, осы жерде бір нәрсе салып жіберем ба деген. Камера тұр ғой қолда. Енді камера сіздердің камерасы, менің камерам емес. Үзіліп кетуі мүмкін. Құрметті оқырмандар, сонда қалай ол бірдеңе салып жібересіңдер деп қорқады да оперуполномоченный группа, жаңағы жедел өкілдік топтары өздері сондай қызмет атқарамай боласың да, үйреніп қалған, күнде көзбен көріп үйреніп қалған, еттері үйреніп қалған сияқты ғой. Сіздер не деп ойлайсыздар? Мен сіздерге сұрақ қойғым келіп жатыр осы мәселе бойынша. Енді құдай сақтасын деп қояды, камераңыз үзіліп қалуы мүмкін сол жері, сіздердің өздеріңіздің камераларыңыз менің камерам емес дейді. Кәдімгідей сонда істеп жүрген тірліктерін айтып қойды ау деймін шын мәнінде. Осыған қатысты комментарий қалдырыңыздар, сіздердің де пікірлеріңізді білейік. Қалай қарайсыздар? Дұрыс, әдемі. Сал жүретін жағдай өте. Дұрыс, дұрыс. Жоқ, менің камерам емес, сіздердің камерасы. Мына Олжас, құтыл бас кісене, иә? Демалыс. Жоқ, сіздер. Жоқ, мен сіздер түсінбедім. Полицейский шақырып бере салыңыз, ана жақта тұр ғой, экипаж тұр ғой. Жоқ, мен сіздер түсінбедім. Мен өз жолыммен кетіп бара жатырмын. Дұрыс қой? Бәріміздің жолымыз Қазақстанның жолы, бәрімізге ортақ. Кім нарушение жасайды? Кім нарушение жасайды? Любой адам кез келген адам фиксация жасатып, іс-әрекет жасау тиіс. Например, полиция шақырды. Сіз өзіңіз полицейский болғаннан кейін бірінші сізді сұрақ қойып отыр. Мен аяқта срочно өзім болып отырмын, адамның өлімімен не байланысы бар? Барайық сол жерде ары қарай сөйлесеміз. Мына көлігін басқаруға бола ма? ПДД бойынша басқаруға бола ма? Басқаруға бола ма мына көлікті? Мен өзіммен ба? Иә, болады ма? Жалпы болмайды, мына сызат бар да, стеклолар жарылған, сынған, негізі болмайды. Бірақ сіз қазір вызовқа кетіп бара жатырмын дедіңіз ғой, артыңыздан ай дейміз. Болды, кеттік. Қасыңызға мүмкін менің серіктесім отырар. Жоқ, мен
отырғызбайсыз, я? Старшыларыңызға звондап, сол жерге шақырып қойыңыз. Инспектор, салам алейкум. Ана нарушениемен кетіп баратыр, ана Нива. Нива, Нива, айдаңызшы өтініш. ДПС-ні керек болады. Енді сонда көз сөйлесіп тұра бересіз ба не? Сіздің көмегіңіз бізге керек болып жатыр. Проблесковыйды қосыңыз да, алға айдасаңызшы. Ана Нива, ана айнаға кіріп кетті. Жүріңізші өтініш. Біраз нарушениесі бар. Машалла, белдік тағып, әдем, Алла разы болсын сізден. Басқарыңыз. Біз жолда келе жатырып, Ниваны көп келе жатырып, трассы бойымен әлі оңға қарай кірмей тұрып, бір полиция қызметкерін көрдік. Борттық номер 053. Борттық номер, есімі Дәурен екен. Қазір көргеніңіздей. Бірақ ол бізге қайтара салды. Телефон сөйлес олайын көтті тұрмыздар деп. Сонда әкімшілік бұзушылық талаптарды орындамаған, например, бір водитель, ременсіз кетіп баратыр, фарсыз кетіп баратыр, немесе ішіп алған, или қызылдан өтіп кетті. Сонда ДПС-никтеріміз, мен телефон сөйлесіп тұрдым, телефон сөйлес олайын кейіннен іс-әрекетке көшемін деген нәрсе бола ма? Жоқ. Бұлар құқық бұзушының алдын алу мақсаттарымен жүретін ішкі істер министрлігінің қызметкерлері. Демек, көрдіңіздер, біз айтып жатырмыз, төрт нарушениесі бар деп, ол қимылдағысы келмей жатыр, тура сол қарға қараған көзін шұқымайды деген дейді. Біздің Ахметжановтың айтқанына қарсы, Тоқаевтың айтқанына қарсы осындай кейбір сотрудниктеріміз бар. Олар бізде жұмыс істеуге лайықты ма, лайықты емес пе? Тек қана халықты ұстап алып, халыққа хаттама толтырады, ал басқа қызметкерлер нарушение жасайтын болса, оларға ешқандай хаттама толтырмай бездействие жібере салады. Қазір бездействие деген оған іс-әрекетке көшу керек ішкі істер министрлігінің басшы құрамдары. Себебі біз анықтадық, айттық, оған хабар бердік, ол көтенін көтермеді, майлы көтенін көтермеді. Яғни, поляға кіре алмаймын тағы бірдеңке, ол өзінің нарушениемен жүр, жалғыз өзі не істеп жүр ол жолда. Демек, сыбайластық рисктер бар ол жерде, міндетті. Оны нәрселерді тоқтату керек. Бізде экипаж ең азы 2 адам болып жүреді, ең көбі 4 адам болып жүру керек. А бұл ДПС-ник не жүр? Бір өзі, ол да вопрос. Бұрын жақпады. Жоқ, Нива кіріп кетті. А? Біздік бардық. Жоқ, Нива ана тұр ғой, жүріп барады. Не істейміз енді? Хаттама толтырудан бас тартасыз ғой. Біз сізге әкімшілік бұзушылық талаптары орындамағанды айтып жатырмыз. Ана кетіп баратыр, ана Нива. Поля түрсеңізші. Ана Нива кетіп баратыр, я? Түсіп тұрмын ба? Трассада болса, қашты ғой. Сізден просто қашып баратыр ғой. Білмеймін. Біздің тоқтағанымыз көрді ғой. А? Телефон без ремен, без фар. И лобовой жар. Құжат жоқ. Құжаты жоқ. Сотрудник. Сотрудниктен сонда не қылып отырсыз ғой? Қарға қараған көзің шықмайды болып отыр ма? Атыңыз кім? Дәурен Мырза. Болды, біз өзіміз барамыз онда. Бізге билік құзырет берсе, осыны мен өзім толтырар едім. Сіз бас тартсаңыз. Жақсы, сау болыңыз. Артынан қол. Борттық номер 053. Бағана Дәурен деген полицияға айттық, борттық номер нешеде? 053. 053-ке айттық, ана Ниваны қойық деді, туудан бас тарттық, поля деді. Например, бізге отырып алса болады, біз жеткеретін едік. Ол өзі ұсыныс білдірмегеннен кейін бізде айтпадық. Мүмкін шын полиция маған, мүмкін іші баған полиция ма, білмейміз. Енді мынаны анықтау мақсатында артынан көп келе жатырмыз. Сондай жаман жолдардан ана Нива салдырлап қашып баратып та не. Шаңғытып алып. Сондай жаман жолға түстік. Жай дейбіз. Бір өдіме. Агородмен. Кіріп кетті ана полиция қашты. Қызметтік куәлігін көрдік атын. Бір секунд тоқтай тұрып, мен түсіріп берейінші. Жыбырлатпай. Міне, ана шаңғытып қашып бара жатты. Жоқ. Енді түсіп едім. Міне, Нива бағанағы қашып бара жатыр әлі. Біз артынан барынша болып келатырмыз. Жоқ, там жете аламыз ба? Жоқ, бұл жерде. Поля ғой кәдімгідей. Міне, құрметті оқырмандар, біздің Тараз, Жамбыл облысының полицейлері сондай Нивамен қарасаңыздаршы, қашып кетті мынандай агородпен жүрміз. Жол жоқ. Қайта салайық болды. Жете алмаймыз соны.
жеткенде анан Кыргызстандан бирок чыгатын сыяктуу мына. Түзөккө звондап тиркетүү керек. Тиркетүү керек. Ишип алган ЕКБ деп аныктоо керек. Мен урматтуу окурмандар, бул азыр бизге тагы бир Нива кашып кетти го, бидай басып өтүп кетти го. Биз сүйүп туруп калдык сол жерде, ары карай өтө албай, бирөөдүн шөбүн баспайчы. Онун биринчиден бидай экенин билмедик. Экинчиден бизде ондай билим жок, онун бидай экенин. Экинчиден ограждение жок, бирөөдүн агароты жеке менчик деген. Біз қырдың үстінде кетіп баратырмыз деп ойладық қой, жол бар жерге дейін жүріп келдік, ары қарай Нива агородтың ішімен кіріп кетті бидайдың. Біз тұрып қалдық сол жерде, кері айналып қайттық. Сөйтіп полицейлер не қылған, біздің артымыздан бидай агородтың иесін тапқан пәленше деген әйел кісі, әйел кісіге якобы арыз жаздырған. Сөйтіп оған да штраф салып қойыпты ғой, бидай агородты бастыңдар деп, баспаған нәрсені және дәлелдемеді да ғой басқанымызды. Ол егер сотқа жіберілетін материалдар ғой, сотта біз айтамыз, бидай екен білмедік, қайықтан білеміз біз. Бізде ондай білім жоқ. Ограждение қайда егер бидай агарот болатын болса депті. Сол сияқты бұлар айтыр, мақсаттары тек хаттама толтырып, Қазақстан Республикасының азаматтарын тек штрафабат ету мақсаттары солай болып тұр ғой. Негізі Ішкі істер министрлігінің мақсаттары, уставтары, олардың алға қойған жоспарлары, қылмыстық істің алдын алу, әкімшілік құқық бұзушылықтардың жолын кесу сондай да. Бірақ білмеймін Жамбыл облыстықтар қандай болып жатырған. Марат Ахметжановтың өзі баға береді деп ойлаймын. Және қосымша көрермендер, сіздер өздеріңіз комментарий қалдырыңыздар, бөлісіңіздер, көріңіздер, білім деңгейлеріңізді көтеріңіздер, барынша біреудің бидай агородына кіріп кетпеңіздер, ограждениесі болған жерге. Бұл жерде бірақ ешқандай қоршау жоқ. Видеода бәрі көріп тұр. Құрметті оқырмандар, өздеріңіз көрдіңіздер. Құрметті Ішкі істер министрлігі басқармасының басшысы Марат Ахметжанов мырза, Маратұлы. Көріп тұрсыздар, Жамбыл облысында сондай 5-10 километр кіріп кеттік. Сіз өзіңіздің бір айтқан сөзіңіз бар. Қылмыскерлер өзіміздің ішімізде, жемқорлар ішімізде. Қызмет атқармайтын, стандартқа сай қызмет атқармайтындар өзімізден, тазалық өзімізден болу керек дедіңіз. Біз сол тазалыққа атсалысып, мына көлік құралымызбен қараңыздар, қандай лай құм болып кетті. Сонда жаман жерге дейін кірдік, ары қарай Нива мына біреудің агородымен қашып, кесіп өтіп, арғана жолға түсіп, көрдіңіздер қазір қашып кетті. Құрметті Ахметжан мырза, біз мына жерде қазір 102-ге де, 112-ге де звондай алмай жатырмыз. Себебі 10 километр трассадан бері қарай кіріп кеттік. Шыққаннан кейін звондайтын боламыз қазір, алла қаласа. Сіздің назарыңызға болады осы видеоролик. Қашып жүретін полицейлер.